Қайырлы таң, жұма мүбәрәк болсын. Тікелей эфирде таңғы ақпарат, студияда мен Гүлназ Әлімгерей. Қазақстан темір жолына кіретін жолаушылар тасымалы компаниясы жыл сайын жолаушыларға арналған 50 тұлпар тальга жүрдек вагондарын сатып алуды жоспарлап отыр. Осылайша ескі испан вагондарын жаңасына алмастыратын болады. Сондай-ақ алдағы жылы көмір мен кен тасымалдайтын 1300 ашық және транзиттік контейнерлер тасымалдары үшін 3000 вагон шығару жөнінде арнайы жоспар бар. Бұл мақсатқа шамамен 70 миллиард теңге инвестиция тартылған. Бағдарламаны жүзеге асыру үшін 7000 жұмыс орны бар, 39 отандық компания жұмылдырылмақ. Осы жылдың аяғына дейін 62 вагондар, тальга вагондар сатып алынатын болады. Бұл вагондар қаңтар айынан бастап Астана-Лениногорск қатынасы бойынша сол вагондардың, ескі вагондардың ауыстырылатын болады. Қызылордада Тау-кен байыту комбинатының құрылысы жүріп жатыр. Оның бірінші кезеңі жоспар бойынша 2019 жылы аяқталады. Ал кәсіпорны іске қосылғанда алғашқы жылы 2 миллион, онан кейін 4 миллион тонна қорғасын мен мырыш өндіріледі. Мырыш қоры бойынша әлемде 5-ші орындағы Шалқия кенішінде жүзеге асырылатын бұл жобаның экономикалық тиімділігі зор. Бүгін Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Өмірзақ Шөкеев кен орнында болып, осыдан 3 жыл бұрын басталған жобаның жүзеге асу барысы, атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Қызылорда облысының Жаңақорған ауданындағы Шалқия мырыш қоры бойынша әлемдегі ірі кен орындарының бірі. Бірақ кезінде өндірісі өркендеген кеніш 40 жылға жоқ тоқтап тұрды. Бірінші меже осы тұралаған кен орнын қалыпқа келтіру еді. Жобаның алғашқы кезеңі сәтті аяқталды. Ауызсу жүйесі, жарық жүргізу, шахтаны құрғатып кен қазу шаралары қазір қызу жүріп жатыр. Эффективность нашего проекта именно. Жобаның экономикалық тиімділігі өте жоғары. Жаңа технологиялардың көмегімен көп мүмкіндіктерге қол жеткізбекшіміз. Яғни кен құрамынан минералдарды, қорғасын мен мырыштан басқа да металдарды ажыратуға, оны терең өңдеуге мән беріп отырмыз. Фабрика іске қосылғанда 1500 адамда еңбек етеді, ал бұл облыс үшін үлкен серпіліс. Мамандардың айтуынша, мұнда қорғасын мен мырыштың 30 жылға жететін қоры бар. Кен 800 метр тереңдіктен қазылады. Шикізатты қазып қана қоймай, оны өндіріске жарату мақсатында кен байыту комбинаты бой көтереді. Данный проект является очень. Фабрика құрылысы 2018 жылы басталады. 2019 жылы алғашқы өнім аламыз деген жоспар бар. Жалпы жоба 33 жылға қаралған. Онан кейінде өндірісті өрістетуге болады. Оған шикізат қоры жетеді. Қазір кен орнында 700-ге адам еңбек етуде, ал комбинат құрылысы басталған кезде жұмысшылар саны 3000-ға жетеді. Жас мамандар тұрғын үймен қамтамасыз етіледі, олар үшін 280 орынға лайықталған, барлық жағдайы жасалған жатақхана салынды. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Биыл солтүстік Қазақстан облысында некесін қидырған жас отбасылардың тең жартысы ажырасып кеткен. Жыл басынан бері 3100 жанұя шаңырақ көтерсе, соның 1500-ге жуығы отбасын сақтай алмаған. Бүгінге дейін облыстың сот орындаушыларына алимент төлету жөнінде 2500 атқару ісі келіп түскен. Мамандардың айтуынша, ажырасудың басты себебі жас жұбайлардың тұрмыстың қиындықтарын жеңе алмауында. Основной причиной расторжения брака. Ажырасқандардың басым бөлігі айырылысудың себебін мінездерінің сәйкес келмеуі мен өмірге деген көзқарастардың әртүрлі болғанымен түсіндіреді. Қаржы және баспана мәселесі де бар. Өткен жылдың 12 ай ішінде ажырасқандардың саны 1600 болды. Биыл 9 айда 1500-ге дейін жетті. Ресейдің Сочи қаласында өтіп жатқан Валдай форумы қорытындыланды. Халықаралық дискуссиялық клубтың басқосуы 4 күнге созылды. Жиынға 33 елден барған 130-дай әлемдік саясат, экономика және мәдениет саласының жетекші сарапшылары қатысқан. Биылғы форумда жанжалдардан жаңа әлемдік тәртіп қалыптаса ма деген ортақ тақырып талқыланды. Оған қатысушылар қазір әлемде болып жатырған саяси және әлеуметтік жанжалдар қоғамның жаңа факторлар мен жағдайларға бейімделу мүмкіндігін сөз етіп, болашаққа деген болжамдарымен бөлісті. Форумның пленарлық сессиясында Ресей президенті Владимир Путин делегаттардың сұрақтарына жауап берді. Кремль басшысы Сирия дағдарысын реттеуге арналған Астана процесінің маңызы туралы сұраққа жауап беріп, Қазақстанның бұл бағытта атқарып жатқан жұмыстарына жоғары баға берді. Сириядағы проблемаларды реттеу жөнінде жалпы Астана процесі үшін Астанада осы мәселелерді талқылауға мүмкіндік берген үшін Қазақстанға, президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыс білдіремін. Қазақстан тек бейбіт басқосу өткізетін орын ғана емес,
Қазақстан өзінің бейтарап позициясымен және қандайда бір елдің ішкі жанжалдарына араласпау арқылы өте беделді арағайын бола алатындығын көрсетті. Тіпті кейде президент Нұрсұлтан Назарбаев жанжалдасушы тараптарды бір үстел басында ұстап отыру үшін өз мойнына белгілі бір дәрежеде жауапкершілік алған кездері де болды. Бұл өте позитивті жағдай. Біз осы үшін алғысымызды білдіреміз. Америкалық әскери кеме Солтүстік Кореяға өзінің айбынын көрсету үшін Корея түбегі маңында жаттығуды бастады. Маневрлар Оңтүстік Корея әскерилерінің қатысуымен өтіп жатыр. Ядролық двигателі бар Рональд Рейган ақш теңіз күштерінің Азиядағы ең ірі кемесі. Бортында 5000 матросы бар эсминецтің палубасынан F-18 ұшақтары 90 мәрте аспанға көтерілген. Солтүстік Корея бұл жаттығуды соғысқа дайындық деп атады. Айта кетейін, бұл күндері Сеулде Жапония, ақш және Оңтүстік Корея өкілдері бас қосып, Пхеньянға қарсы дипломатиялық тәсілдерді күшейту мәселесін талқылап жатыр. Испан үкіметі сенбі күні конституцияның 155-ші бабын іске қосып, тәуелсіздік сұраған Каталонияны тіпті автономиялық мәртебесінен айырмақ. Өйткені каталан басшысы Карлес Пучдемонға жеке мемлекет құру идеясынан бас тартуға берілген уақыт аяқталды. Ал Пучдемонның өзі Мадрид бұл проблеманы талқылауға келіспесе, каталан парламенті тәуелсіздік мәселесін дауысқа салатынын ескертті. Мұны ол Испания премьер-министрі Мариано Рахойға жазған хатында айтқан. Саяси сарапшылардың пікірінше, бұл жағдай автономиялық аудан жұртын азаматтық бағынбаушылыққа итермелеуі мүмкін. Ел жаңалықтары. Латын әліпбиі ұлы дала болашағына қадам. Осындай атаумен Астанадағы ұлттық музейде жиын өтті. Оған ғалымдар, аға оқытушылар және студенттер қатысты. Басқосу барысында қазақ тіліндегі латын әліпбиінің бұған дейінгі ұсынылған нұсқалары талқыланды. Аға буын мен жастар әліпбидің әр нұсқасы шыққан сайын сапасы да артып келе жатқандығын айтты. Сондай-ақ латын әліпбиіне көшу бір таңбаны екіншісіне ауыстыруған емес. Бұл заман талабы кемел келешектің кілті дейді олар. Екінші қаралған, ұсынылған әліпби біріншіге қарағанда әлдеқайда өте жақсы болды. Өйткені 32 әріп болды. Қазақтың негізгі төл дыбыстары сақталды. Бірақ екінші жаңағы нұсқаға байланысты елдің арасындағы пікір туғызған, талас туғызған мынау дәйекшелер өте көп болып кетті. Әріптің басында бір-бір дәйекше. Сондықтан жаңағы үшінші кейбір нұсқалар ұсынып жатыр. Мен де соны шамасы қолдайтын шығарым, өйткені бұл жерде апострофта, диагрофта қатар жүреді. Алматы облыстық тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен аймақтағы елді мекендерде латын графикасына көшу туралы түсіндіру ақпараттық жұмыстар тобы кездесулер ұйымдастыруда. Облыстың бірнеше аудандары мен ауылдық округтерін қазір екі топ аралап жүр. Бүгін олар Жамбыл ауданына келді. Басты мақсат шалғайдағы жұртқа латын әрпіне көшудің қыр-сырын түсіндіру, сондай-ақ ауылдағы ағайын мен ұстаздар қауымы және жастардың пікірін білу. Жалпы халық латын әрпіне көшуді қолдайды, алайда сұрақтары мен ұсыныстары да бар. Латын графикасына ауыссақ, қазақ жазушыларының шығармаларын қалай оқимыз деген сауалдар да қойылды. Жұмыс тобындағы филологтар елді мекен тұрғындарын толғандырған сұрақтарға жауап берді. Маман ретінде осы уақытқа дейінгі ұсынылған екі нұсқаның артық кем тұстарын өзіміздің пікірімізді де қосып айтып жатырмыз. Және бұл ұсынылған жобалардың тек жоба екендігі, әлі де біздің шынайы бізге қажетті нұсқасын қабылдау мүмкіндігіміз бар екендігін айтып жеткізуге тырысып жатырмыз. Алматы облысында ауылым алтын бесігім атты байқау мәресіне жетті. Дода 16 аудан, 3 қаладағы ауылдық мәдениет үйлері мен клубтар арасында ұйымдастырылды. Өнерпаздардың ішінде даралығымен, сахна мәдениетімен және киім үлгілерімен ерекшеленген мықтылар анықталды. Үздіктерге өңір басшысы музыкалық аппаратура, компьютерлер және қаржылай сыйлықтар табыстады. Жалпы Алматы облысында 600-ге жуық мәдени мекеме жұмыс істейді. Биыл мәдениет саласына 8,13 миллиард теңге бөлінді. Мәдениет үйлерімізге осындай мына үлкен аппаратура беріп жатыр. Қуаныштымыз. Бұл да бізге бір үлкен мүмкіндік болды. Ауыл-ауылдар бір-бірімізге араласып, концертімізді бергенге бір жақсы бір мүмкіндік. Шалғай жатқан ауылдарға материалдық базасын көтеруге мінекей рахметімізді айтамыз. Әзірге осы, сағат түскі бірде жаңалық күтіңіздер.